Петропавл қаласында жаңа қазақ әліпбиімен графикасын талқылауға арналған дөңгелек үстел өтті. Онда танымал қоғам қайраткері Дос Көшім әліпби қоғам назарына қараша айында ұсынылатынын айтты. Шымкент тұрғындары мен қонақтары теміржол вокзалында бар кемшіліктерді айтып, наразылық білдіріп жатыр. Алайда бұл кемшіліктер әлеуметтік желілерде талқыланатын болғандықтан вокзал кейпінің жақсарған тұстары да бар. Қарағандыда біздің денсаулығымыз өз қолымызда деген ұранмен денсаулық фестивалі өтті. Қала тұрғындары орталық мәдениет және демалыс саябағында сондай-ақ достық алаңында өткен флешмобтар мен спорттық сайыстарға қатысты. Семейге әлем барысы 2017 турнирінің жеңімпазы Айбек Нұғымаров келді. Палуанды жерлестері аса бір құрметпен қарсы алды. Петропавл қаласында жаңа қазақ әліпбиімен графикасын талқылауға арналған дөңгелек үстел өтті. Онда танымал қоғам қайраткері Дос Көшім әліпби қоғам назарына қараша айында ұсынылатынын айтты. Қазақстанның болашағы қазақ тілінде. Осындай атаумен Петропавл қаласында жаңа қазақ әліпбиімен графикасын талқылауға арналған дөңгелек үстел өтті. Алматы қаласынан келген саясаттанушы Дос Көшім жаңа әліпби қараша айында қоғам назарына ұсынылатынын айтты. Здесь, конечно, трудностей нету. Біз қазір жаңа қазақ әліпбиін дайындап қойдық. Қараша айында оны қоғам назарына ұсынамыз. Жаңа қазақ әліпбиі латын графикасы негізінде. Бұл жерде қиындық жоқ. Ең бастысы біздің комиссия басты талаптардың ұстануы тиіс. Бірінші талап – бір дыбыс, бір әріп. Себебі біз білеміз көптеген елдерде, мысалы ағылшын тілінде. Біз осыдан алыстасақ дейміз, әліпбиді жеңілдеткіміз келеді. Біз қазір көп нәрсеге қол жеткіздік. Қазір шамамен 6-7 дыбыс. Екінші бағыт – біздің дыбыстар пернетақтаға сәйкес болуы тиіс. Қазақстанда жаңа пернетақта ойлап табу керек. Себебі ол жерде 30 пернетақта бар, ал бізде 28 дыбыс. Сонымен қатар Дос Көшім жаңа әліпбидің Қазақстанға керек екенін алға тартты. Бұл мемлекетке халықаралық нарықта бәсекеге қабілетті болуына ықпал етеді дейді. 39 жылы кириллицаға көшкенде бізде қазақ әліпбиі емес, орыс қазақ әліпбиі пайда болды. Ол жерде барлығы орыс алфавиті және қазақ тілінің төл дыбыстары. Сонда 48 әріп пен 28 дыбыс болды. Латын әліпбиін таңдауымыздың себебі әлемде 80% мемлекеттің әліпбиі латын графикасына жатады. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың тапсырмасын түсіндіру бойынша Дос Көшім Ақтөбе қаласын, Павлодар, Шығыс және Батыс қаласын облыстарына баруды жоспарлап отыр. Шымкент тұрғындары мен қонақтары теміржол вокзалында бар кемшіліктерді айтып, наразылық білдіріп жатыр. Алайда бұл кемшіліктер әлеуметтік желілерде талқыланатын болғандықтан вокзал кейпінің жақсарған тұстары да бар. Вокзал ғимаратына кіреберісте орнатылған арнайы құрылғы жолаушыларды тексереді. Бұрын мұнда коммерциялық нысандар толы болатын. Бүгінде кеңейіпті. Бірақ 3 миллионнан астам халқы бар оңтүстік өңір үшін бұл вокзал тарлық ететіндей. Тағы бір жаңалық, перрондағы тозығы жеткен жол бетондалыпты. Жолаушылар демалатын орындық көбейген. Алайда бұл да жеткіліксіз. Шымкент-Түркістан бағытында қатынайтын электрлі автобус бізге қолайлы болды дейді ауылдағы ағайын. Арыстан. Қалай, сіздерге ыңғайлы ма? Ыңғайлы. Жақсы, рахмет. Жаңашылдық демекші ғимараттың бірінші қабаттағы су жаңа әжетханалардың тазалығы қуантты. Вокзалда бүгінде мүмкіндігі шектеулі азаматтарға да арнайы жағдай жасалған. Былайғы қала тұрғындары үшін кіру 50 теңге болса, қолында пойызға билеті бар жолаушылар үшін тегін. Дегенмен екінші қабаттағы ана мен балаға арналған бөлме талаптарға сай келмейтіні бірден байқалады. Мұнда бала ойнау былай тұрсын, жүруі қиынға түседі. Жолаушылардың айтуынша бұл жер қонақ үйі ретінде пайдаланылатын көрінеді. Ал қарама-қарсы бетте әжетхана орналасқан. Осындағы күту залы әлеуметтік желі пайдаланушыларының сын ескертпелерінен кейін өзгеріпті. Мұнда 2009 жылы жөндеу барысында орнатылған желдеткіштер істен шығып, орнына су жаңалары орнатылыпты. Терезелерге жалюзилер ілінген. Алайда залда қатар орналасқан кассалардың арасынан Қазақстан темір жол акционерлік қоғамының кассасын табу қиынға соғады. Мен Алматыға жол жүруім керек еді. Уақыты көңілімнен шықпады. Кезектің болмаған қандай жақсы болды. Кассалар қаптап кеткен. Вокзал жолаушыларға ыңғайлы болуы керек. Маған Самарадағы вокзал ұнайды. Перроннан бағыттағы пойызға тез арада жетесің. Жауын шашында әлекке түспейсің. Вокзалдың жұмысына қадағалау бар ма дейді көп жылдары салада еңбек еткен темір жолшы. Жаңбыр жауғанда қалай тұрамыз, айтыңызшы? Міне жаңбыр қардың астында. Ана вокзал неден түскен адам қалай тұрады жаңбырдың астында?
ана шенеуніктерге тұрсыншы жаңбырдың астында. Акимат, облыстың акиматы, қаланың акиматы келіп тұрсыншы жаңбырдың астында. Қалай болады сонда? Адам тұратын жер жоқ. Вокзал неге керек осы? Халық үшін емес пе осының барлығы? Мына знакты қойып қойды анау. Көрдің бе ана знак тұр? Ана знак тұр. Ал сонда бұл жер вокзал кімге керек? Өшіртпаса, сызбасасын вокзал керек емес. Халыққа керек емес. Бізге қызмет істеу керек әкімдер ғой. Ал вахталық тәсілмен жұмыс жасайтын жерлесіміз билетті сатып алу мұңға айналғанын тілге тиек етіп, бұл күрделіліктің шешілмей келе жатқанына наразы. Билет аламайсың, бір жарым ай бұрын билет алу керек. Оның өзінде де алу қиын. Бәрі қолға өтіп кетеді ғой, айтсын айтпасын. Бұл посредник дегендеріңіздің қалмайтын нәрсе болды ғой бәрі. Неге кассаға келсеңіз билет жоқ. И коммерческий өтесің. Коммерческийдің 2-2,5 теңге үстіне қосылады оның бәрі. Вообще әділдік жоқ қалды ғой осы. Сонымен Шымкентке алғаш рет келген жолаушының көзі вокзалдың алдындағы мына сағат орнатылған нысанға түсетіні анық. Және шырайлы Шымкент жайлы көзқарасы дәл осы вокзалдан, ондағы жолаушыларға жасалған жағдайдан түзілетіні анық. Сондықтан өңір тұрғындарының облыс пен қала басшысы осы маңызды нысанға бұрынғыдан да көбірек көңіл бөлсе деген тілегі бар. Қарағандыда біздің денсаулығымыз өз қолымызда деген ұранмен денсаулық фестивалі өтті. Қала тұрғындары орталық мәдениет және демалыс саябағында сондай-ақ достық алаңында өткен флешмобтар мен спорттық сайыстарға қатысты. Әртүрлі аурулардың алдын алу үшін адам ағзасын үнемі шынықтыру қажет. Шынығудың арқасында денсаулық қоршаған ортадағы температураның күрт өзгеруіне бейімделеді және организмнің жұқпаларға қарсылығын жоғарылатады. Ұйымдастырушылардың айтуынша денсаулықты сақтауда уақытында және дұрыс тамақтанудың маңызы зор. По всей республике проводится фестиваль здоровья. Республикамыздың барлық аймақтарында денсаулық фестивалі өтуде. Шараны халықтың денсаулығын жақсарту мақсатында ұйымдастырып отырмыз. Қазіргі таңда адамдардың көбісі семіруден зардап шегуде. Мысалға айтатын болсам, семіздікке шалдыққандардың 23% жасөспірімдер болса, 24% бүлдіршіндер. Сол себепті де жас кезінен бастап дене шынықтырумен айналысуға көп көңіл бөлу керек деп ойлаймын. Фестиваль аясында тақырыптық флешмобтар мен спорттық жарыстар ұйымдастырылды. Сондай-ақ достық үйінің алаңында ұйымдастырушылар қала тұрғындарына қан қысымын өлшеуге және қант пен холестериннің құрамын тексеру үшін қан тапсыру мүмкіндігін берді. Фестивальға жиналған барлық халық үшін медициналық қызмет тегін түрде көрсетілді. Как можно больше посвящать свое время теперь не гаджет. Біз қала тұрғындары мен қонақтарын ұялы телефондар мен компьютерлерді көп қолданғанның орнына дене шынықтырумен айналысуға шақырамыз. Тым болмаса өздеріңіз үшін күнне бір мезгіл серуендеп келгендеріңіз дұрыс деп айтқым келеді. Сол кезде ғана өз денсаулықтарыңызды сақтап, одан ары жақсартатын боласыздар. Шараның мақсаты әр азаматтың өз денсаулығы үшін жауапкершілігін арттыру, салауатты өмір салтын ұстануға және халықты зиянды әдеттерден аулақ болуға шақыру. Фестивальға жеңіл атлетикалық манеж бен фитнес-клубтың қызметкерлері қатысты. Олар қала тұрғындарына түрлі жаттығулар түрлерін көрсетті. Семейге әлем барысы 2017 турнирінің жеңімпазы Айбек Нұғымаров келді. Палуанды жерлестері аса бір құрметпен қарсы алды. Әлемнің 38 елінен жиналған 42 балуан өзара олимпиадалық ереже бойынша белдескен сайыста жерлесіміз Айбек Нұғымаровтың асығы алшысынан түсіп ел мерейін көтерді. Ер намысын қорғаған балуанды күтіп алу үшін семейлік жерлестері әуежайға лық жиналды. Әлем барысын қарсы алғаннан кейін орталық алаңда спортшыны ұлықтау салтанаты өтті. Екінші мәрте жалауы желбіреген Елорда төрінде барыс аренада өткен жарыста жеңіске жеткен әлем барысын қала басшылығы құттықтап 1 миллион теңгенің сертификатын табыстады. Ұлдарын қазақ батырына балаған, қашанда бәйгеге шапса тақымын қысып топта оза шабуына тілекші болып қолдау көрсеткен қасиетті халқына Айбек Нұғымаров алғысын білдірді. Ассалаумағалейкум, құрметті жерлестер, осындай құрметпен мені қарсы алып, сонау әуежайдан бастап осы құрметті жатқандарыңызға рахмет. Енді расында да 2013-14 жылдан кейін бізге жеңіс кішкене ауырлау болған болатын, кішкене бұйырмай. Енді биылғы жылы
2014